Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, эфирде прокурор сағаты бағдарламасы. Көкшетау қаласында құқық қорғау қызметтерінің орталығы ашылды. Бұл орталықтың негізгі міндеттері қандай болмақ және маңыздылығы қандай? Біз бүгін осы тақырыпта әңгімелейтін боламыз. Бүгін бізде қонақта Ақмола облыстық прокуратурасының басқарма прокуроры Аққұлан Салбекұлы Әлжанов. Құрметті Аққұлан Салбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош келдік. Алдымен әңгімемізді осы жаңағына атап өттім, Көкшетау қаласында құқық қорғау қызметтерінің орталығы ашылды деп. Бұл орталықты ашу қандай ойдан туындады дейік, бұл бастама неден туындады деп, солай сұрақ қойым келіп отыр, осыған жауап берсеңіз алдымен. Өте орынды сұрақ. Мына ел тәуелсіздігінің мерекесінің қарсаңында біздің облысымыздың орталығы Көкшетау қаласында құқық қорғау қызметтерінің орталығы ашылды. Бұған себеп, өздеріңіз білесіздер, елбасымыздың ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасы бар. Осы бағдарлама аясында халыққа жақындық, халыққа ашықтық, халыққа қолжетімділік деген ұғымдар бар. Мысалы, соны халыққа қолжетімді болу мақсатында көптеген органдардың басын бір шаңырақтың астына біріктіріп, бір орталықтан қызмет көрсету. Бұл осы ұлт жоспары 100 нақты қадам аясында басталған бастама. Әрине, бұл бастама осы біздің шілде айында, осы ағымдағы жылдың шілде айында бас прокуратураның ғимаратының жанында осындай орталық ашылған болатын. Міне содан бері қазіргі таңда сәтті жұмыс жасап келе жатыр. Біздің де осы облысымызды ашу, осы облыс прокурорының бастамасымен, облыс әкімінің қолдауы барысында, осы біздің мына Көкшетау қаласы ғимаратында, прокуратурасының ғимаратының бірінші қабатынан ашылды. Қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету жұмыстары басталып кетті. Жалпы халықтың құқықтық сауатын арттыру мақсатында ашылған орталық деп айта аламыз. Бұл халықтың құқықтық сауатын арттыру мақсатында ғана емес, бұл халықтың көкейінде жүрген мәселелері болса, келіп осы орталықтан кеңестер алуға болады. Егер де қандай да бір өзін мазалаған сұрақтар бойынша арыз, шағым, өтініштер де бере алады. Бұл орталықта мысалы прокурорлардан басқа кімдер жұмыс істейді? Біріншіден, мына ішкі істер департаментінің қызметкерлері орталықта күнделікті сол жаңағы орталықта қызмет етеді. Сосын әділет басқармасының қызметкерлері, облыстық әкімдіктің қызметкерлері, пробация қызметкерлері және де біздің мына халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары бар арнайы. Сосын пробация қызметкерлері, сосын медиация және адвокаттар, сосын құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті осы орталықтарда жұмыс жасайды. Сіз атап өткен басқармалар, департаменттер, қызметкерлер бір жерде отырып? Бір жерде таңғы сағат осы 9-дан бастап, осы аптасына 5 күн, жұма дүйсенбі аралығында осы жерде орталықта халыққа қызмет көрсетеді. Оған барлық өздерінің бір мәселелері бар, толғандырып жүрген, көкейлерінде жүрген сауалдары бар, кез келген азамат келе алады. Әрине, ол облысымыздың кез келген тұрғыны, егер өзінің көкейінде мазалаған сұрақтар болса, сол жөнінде кеңестер алғысы келген болса, ол жерде барлығы тегін, жаңағы адвокаттар да тегін кеңестер береді, медиатор дегеніміз кім? Бітімгерлер, олар да өздерінің тегін кеңестерін беріп, халыққа түсіндіріп, ойындағы жаңағы шешім таппай жүрген сұрақтарына өз көмектерін тигізеді. Жақсы, жаңа өзіңіз атап өттіңіз, бұл ұлт жоспары аясында жүзеге асырылып жатқан бастама деп. Жалпы дәл осындай орталықтар басқа облыстарда да қолға алынып жатыр ма? Сол жөнінде айтып кетсеңіз. Әрине, енді бұл бас прокуратурада мен жаңа айтып өттім, шілде айында ашылды деп. Содан бергі уақытта мына қазіргі таңда 10-ға жуық облыста, соның ішінде мына Ақтөбе облысы, Маңғыстау облысы, сосын Қостанай облысы, Алматы қаласында, Қызылорда, оңтүстік қазақстан облыстарында ашылып, қазіргі таңда сәтті жұмыс жасап жатыр, халыққа өз пайдасын тигізіп жатыр. Бұл тек әзірге облыс орталығында жұмыс істеп тұр. Тек қана облыс орталығында ғана жұмыс істей ме осындай орталық? Енді қазіргі таңда бастама ашылып, сәтті жұмыс жасап жатыр. Егер де ол қажеттілігі туындап жатса, оны енді басшылық тарапынан қарастыра жатыр. Мүмкін аудандарда деген сияқты. Ол уақыттың еншісіндегі нәрсе. Себебі қазіргі таңда осы облыс орталығындағы орталықтар сәтті жұмыс жасап, халықтың көңілінен шығып, халықтың жаңағы барлық мұң-мұқтажын шешуге жәрдемдесіп жатса, мүмкін қарастыра жатар алдағы уақытта. Ол уақыттың еншісінде.
Жақсы. Жаңа өзіңіз де атап өттіңіз, бірқатар мемлекеттік органдарды сол орталықта жұмыс істейтін. Бұл ақпараттық базаның бар екендігі орталықта. Солай деп түсінеміз. Әрине, мен жаңа айтып өттім, бұл орталықта жаңағы әділет басқармасының қызметкерлері, пробация қызметкерлері, ішкі істер департаментінің қызметкерлері, барлық саланың қызметкерлерін айттым ғой. Бұл жерде орталықта барлығына арнайы жұмыс орын қарастырылған. Ол жерде компьютерлерінде барлық базалар бар қажетті. Егер мен мысал үшін айтайын, егер осы әділет басқармасына келген сұрақтармен келген азаматтар болса, сол орталыққа бірінші кезекте қалай, жұмыс тәртібі қалай? Бірінші кезекте ол орталыққа келгенде біздің арнайы ресепшн маманымыз бар. Сол маманға келіп өзінің сұрағының мазмұнын қысқаша түсіндіреді. Сол жердегі ресепшн маманы ол азаматтың сұрағын түсініп, ол осы орталықта қай маманның қабылдауына жататынын анықтап, электронды талон алып береді. Енді ол жерде электронды талонды алғаннан кейін азамат сол маманға барады. Ол маман жаңағы әділет басқармасының қызметкері деп айтайын, мысал ретінде. Ол кісінің жұмыс орнында барлық базамен қамтамасыз етілген. Мысалы, облысымыздың орталығында кез келген жаңағы сот орындаушының өндірісінде жатқан жаңағы өндірістер жөнінде ақпараттар көре алады. Ол атқарушылық өндіріс болсын, мысалы, қай сатыда жатыр, ол өндіріс қысқартылған ба, ол өндіріс бойынша қандай жұмыстар жасалып жатыр деген сияқты ақпараттар сол базаларында бар. Ал егер пробация қызметкеріне келетін болса, оларда солай. Әр саланың өздеріне қажетті базалар сол компьютерлерінде орнатылған. Ол азаматтарға толыққанды өздеріне келген сұрақтар бойынша өздерінің заңда белгіленген қызметтері аясында, міндеттері аясында әрине толыққанды қызмет көрсете алады. Өзіңіз тәртібін басына айтып қалдыңыз. Азаматтар келіп, оларға электронды талон арқылы бағыт береді. Тағы қандай ерекше атап өтетін тұстарыңыз бар осы тәртібіне, орталықтың тәртібіне қатысты? Енді орталық аптасына 5 күн жұмыс істейді деп айтып өттім. Таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6:30-ға дейін, түскі үзіліс 1 мен 2:30 аралығында, ал қалған уақыттардың барлығында енді мемлекеттік мереке күндері және сенбі жексенбі күндері ол демалыс, қалған күндерде толыққанды кез келген азамат толыққанды ақпарат алу үшін осы орталыққа жүгінулеріне болады. Осы жерде мен бір заңды сұрағым туындап отыр. Осы сіз атап өткен мемлекеттік органдардың бекітілген өкілдері отырады ма, әлде оларда кесте бойынша келіп отырады ма? Қалай реттеледі? Өте орынды сұрақ. Біз осы орталықты ашу жұмысын осыдан 2 ай бұрын бастаған болатынбыз. Ол әрине кез келген орталықта ашудың бірінші құрылыс жұмыстары бар, қажетті жаңағы құқықтық құжаттары бар деген сияқты. Ол үшін біз бірінші кезекте осы облыстық деңгейдегі бірінші басшылармен, облыс әкімінің бастамасымен, облыс прокурорының барлық бірінші басшыларымен меморандум жасадық. Оны жұмыс тәртібінде бекіттік, меморандум жасап, осы меморандум аясында осы орталықта қандай басқармалар, қандай қызметтер, қандай деңгейде қызметтер көрсетеді, соның бәрін нақтылап алдық. Сол меморандумның аясында әрбір басқарма, әрбір жаңағы орган өзінің қызметкерлерінің тізімін жасап, қай күні кім сол орталықта қызмет көрсететін жөнінде арнайы кесте бекітілді. Алдын ала бекітілген. Алдын ала бекітіліп, сол кесте бойынша қызмет көрсетіп жатыр. Жақсы, түсінікті болды. Енді орталықта халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары бар деп өзіңіз де айтып қалдыңыз. Олар нақты қандай қызмет көрсетеді? Сол жайында кеңірек айтып кетсеңіз. Әрине, мына енді орталыққа келген азамат, мысал үшін прокурорға келді дейік, бірақ прокурор ол азаматтың мұң-мұқтажын, өтінішін тыңдау барысында анықтап қараған кезде, ол басқа бір органның қарауына жататын, бірақ нақты сол азамат сол өтініш бойынша өтініш бергісі келетін болса, сол орталыққа келген кезде, ол кезде біз жаңағы арнайы электронды тақташа арқылы халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкеріне жолдаймыз. Сол жерден барып электронды қолтаңба алады. Электронды қолтаңба арқылы кез келген өтінішін мына жаңағы электронды үкімет порталы арқылы кез келген органға жолдап беруге көмектеседі. Және де осы электронды үкімет порталы арқылы 463-ке жуық қызмет түрлерін көрсетеді. Жалпы орталықтың барлығын алғанда, барлық? Жоқ, жаңағы халыққа қызмет көрсету орталық мамандары сол электронды үкімет порталы арқылы электронды 463
қызметтерін көрсете алады. Жаңағы соның бірі мен жаңа айтқаным электронды жаңағы өтініштерді кез келген органға жолдап беруге көмектеседі. Жақсы. Қолтаңба алуға деген сияқты. Нақты қазір қанша мемлекеттік органдар сіздерде орталықта отыр? Енді мен жаңа сөз барысында айтып өттім. Бірінші кезекте облыс әкімдігінің қызметкерлері бар, және де әділет басқармасының қызметкерлері бар, пробация қызметкерлері бар, ішкі істер департаментінің қызметкерлері бар, халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері бар, сосын құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі басқарманың қызметкерлері, адвокаттар бар. Осы Ақмола облыстық адвокаттар алқасының адвокаттары, сосын медиаторлар бар деген сияқты. Міне осы қызметтің барлығы бір шаңырақ астында жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Ал тұрғындар бір уақытта бірнеше маманның көмегіне, қызметіне жүгіне алады ма? Сондай қарастырылған ба орталықта? Әрине, егер мысалы бұл орталықтың басты мақсаты қандай? Басты мақсаты мына азаматтардың көкейінде жүрген бірінші сұрақтарын, кішкентайда ғана болсын сұрақтарын, көкейінде жүрген оны шешіп беруге, соның нақты жолын көрсетуге, шешудің нақты жолын көрсетуге бағытталған. Сосын мына қолжетімділік мақсаты. Себебі азаматтар жаңағы органдарға келген кезде азаматтардың лауазымды тұлғалардың қабылдауына кейде қол жетпей жататын жағдай болады. Сұрақтарын жеткізе алмай жатқан жағдай болады. Сондай мәселелердің жолын кесу мақсатында, сондай деректерді азайту мақсатында барлық осы орталыққа жиналып отқан жағдай бар. Ал егер бір азамат осы келген кезінде, мысалы, пробация қызметіне келген болса, енді бұрын есепте тұратын азаматтар жаңағы өзінің көмекпен жүгініп жатса, онда пробация қызметкері заң аясында оның мұң-мұқтажын тыңдап, оған нақты кеңестер беріп, егерде әлеуметтік көмектер алғысы келетін болса, онда азаматтарды сол жерден халыққа жұмыспен қамту орталығы, ол әкімдіктің жұмыс орнында отырады, сол жердің мамандарына жібереді, сол жерден мамандар қажетті арыздарын алып, сол азаматқа әлеуметтік көмектер көрсетуге тырысады. Міне артықшылығы сол. Және де егерде сол пробация қызметкері кеңесу барысында, егерде сол жүгінуші азаматтың көкейінде сұрақтары қорғаушының, адвокаттың жаңағы өкілеттілігіне кіретін болса, онда адвокатқа жолдауға мүмкіндігі бар. Адвокаттар сол жерде тегін кеңестер беріп, нақты түсіндірме жұмыстарын жасайды. Ал сіздерге орталыққа келген тұрғынның өтінішін сол бір мезетте жауап беріледі ме, әлде жауап беру жалпы мерзімдері қалай қарастырылған? Әрине, барлық мерзімдері бірінші келген азаматтың мұң-мұқтажын жедел шешуге тырысады. Егерде жедел шешілуге жатпайтын арыздар болады ғой енді. Кез келген көптеген сұрақтар бар. Егерде тексеруді қажет ету, егерде қандай да бір іс құжаттарын сұратып алдыру қажет жағдайлар болып жатқанда болса, онда жазбаша арыз қалдыруларына болады. Сол жерде арнайы кеңсе қызметкері отырады. Сол жерден арызын тіркеп алып, ол арнайы қолына талон береміз. Сондықтан сол нақты жауапты өзінің мекен-жайына жолдайтын боламыз. Тиянақты тексеріп қарап, нәтижесінде жауап берілетін болады. Жалпы ешқандай өтініш жауапсыз қалмайды. Әрине, кез келген енді азаматтың өтініші ол заңға сәйкес жауап беріледі. Себебі ол оның былайша айтқанда конституциялық құқығы. Жақсы. Ал енді көріп жатқан көрермендеріміз болса, осы орталықтың орналасқан жерінде мекен-жайы туралы кеңірек толығырақ тағы да айтып кетсеңіз, қай уақытта келе алады? Осы айтып өткен 5 жұмыс күнінің ішінде таңғы сағат 9-дан 6:30 аралығында біздің мына Көкшетау қаласының прокуратурасы Біржан-Сал 36 мекен-жайында орналасқан. Әрине, сол кіреберісте өзі көрініп тұр. Егер осы мекен-жайға келетін болса, құқық қорғау қызметтері орталығы деп мемлекеттік және орыс тілдерінде жазып, халыққа түсінікті болу үшін көрсетілген. Енді қазіргі таңда бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халықтар біліп, енді тарап, қазіргі таңда азаматтар күннен күнге көбейіп келіп жатқан жағдай бар. Келіп жатыр. Қазіргі таңда біз жұмысты нақты бастап кеттік. Қазіргі таңда уже шын айтқанда жұмыс
қызу жүріп жатыр. Жақсы, осы орайда мен сұрағым туындап отыр, өйткені біздің әлі уақытымыз бар екен. Осы орталық ашылғанға дейін жалпы кеңес беру, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізу қалай атқарылып келді? Әрине, енді ол кез келген мемлекеттік органдарда өз бекітілген кесте бар. Бірінші басшысы болсын, басқарма басшылары болсын, азаматтарды қабылдауға міндетті мысалы. Енді бірінші басшылары аптаның бір белгілі күнінде болса, ал басқарма басшылары, мысалы аудандық деңгейдегі басшылар, ол күнделікті жұмыс уақытында қабылдауға міндетті, бекітілген кестеге сәйкес. Бізде де солай, мысалы облыс орталығында болсын, жаңа біздің қала прокуратураларында болсын, соған сәйкес бекітілген кесте негізінде күнделікті қабылдаулар жүреді. Егер азаматтарға қажетті бір түсіндірме жұмыстар керек болса, оларға ауызша түсіндіріп, қандай жолдары бар, қалай қандай органдарға жүгінуге болады деген сияқты түсіндірме жұмыстар жасалды. Әрине, ол жаңағы ұжымдық коллектив еңбек ұжымдарына шығу арқылы да, көптеген бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да, оқу орындарында да ол түсіндірме жұмыстары тиянақты жүргізіліп жатқан жағдай бар. Осыған дейін де болды, ол осы орталықпен қоссақ қатар жұмыс жасала береді. Ол орталық ашылды деп ол жұмыс тоқтап қалмайды, себебі кез келген органның бірінші басшылары өз бекітілген кестесіне сай өздерінің қабылдау жұмыстарын жүргізе береді. Жақсы, өзіңіз осы саланың маманы ретінде жалпы осындай орталықтардың ашылуы қаншалықты әсер етеді деп ойлайсыз? Қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Жұмыс істегені? Әрине, өте орынды сұрақ, себебі енді бұндай орталықтың пайдасы өте зор, себебі халыққа қолжетімділік. Енді бұны қалай айтсам болады? Кейбір азамат, мысалы, көкейіне мазалап жүрген бір сұрақ бар. Ол қайдан жауап аларын білмейді. Мүмкін ол азамат арыз жазбай-ақ та түсініп кетуі мүмкін. Мысалы, орталыққа келді, ол кісіге түсіндіріп, заңның қалай екенін, ол кісінің істеп жүргені, ойлап жүрген, көкей мазалап жүрген сұрағы дұрыс па, орынды ма, орынсыз ба, одан бір қандай да бір жаңа нәтиже бар ма деген сияқты толыққанды ақпарат түсіндірген жағдайда азаматқа мүмкін өтініш жазудың қажеті керек емес шығар. Мен бұндай орталық әрине өте тиімді халыққа. Енді кез келген халық енді орталыққа, мен ойлаймын, келіп өзі жүгініп жатса, ризашылығын білдіретін шығар деп. Жалпы жұмыстың тиімділігін арттыра түседі деп айта аламыз осы бағытта? Әрине, себебі халықтың мұң-мұқтажын тиімді шешу, қолжетімділік. Жақсы. Біздің уақытымыз әлі де бар. Сондықтан енді сіздердің салаларыңызға қатысты сұрақ қойсам, жалпы прокуратура органдарына өтініш білдіру тәртіптері қандай, сол туралы айтып өтсеңіз? Енді қазір дамыған заман, электронды өтініштерде қабылданады. Әрине, қолтаңбасы болса, электронды қолтаңбасы болса, сосын электронды үкімет порталы арқылы да келіп түсіп жатады. Және де егер азаматтар жазбаша түрде жазғысы келсе, әрине жазбаша түрде де қабылдап аламыз. Оған ешқандай кедергі бөгет жоқ. Енді әркімнің өзінің құқығы, электронды жазам десе де, және жазбаша жазам десе, ол өз еркінде. Барлық арыз бір заң жаңағы осы өтініштерді қарау жөніндегі заңнама негізінде тиянақты қаралып, тиянақты жауап беріледі. Ол азаматтарға ешқандай кедергі жоқ. Қалай жазам десе, болмаса почта арқылы жіберсе де біздің мекенжайымызға келіп түсіп, тіркеліп, нақты жауаптар беріліп жатады. Ал кейбір жағдайда, мысалы, өтініштердің кері қайтарылатын жағдайлар болады ма, немесе қабылдамайтын жағдайлар ондай? Заң аясында өтініштерді ол қабылдамауға тыйым салынады. Неге? Себебі кез келген азаматтың құқығы өтініш жасауға. Ал бірақ ол азаматтың заңды мерзімде тексеріліп, егер қай органның қарауына жататын болса, сол органға жолданып жатады, бірақ ол мерзім бар арнайы. Ол 3 күндік мерзімнің ішінде, жұмыс күндің ішінде біз сол органға жолдап, және болмаса сол жолданған жөнінде нақты ақпаратты арыз иесіне де беріп жатамыз. 3 күннің ішінде жауап қайтарып жатамыз, басқа органға жолданып жатса. Ал егер де қазіргі таңда енді біздің осы жаңадан прокуратуралық заң қабылданған білесіздер, сол заңның аясында арыздардың белгілі бір санаттарын ғана қараймыз.
сол санаттар бойынша әрине өзіміз қарауға тырысамыз. Осы санаттарды атап өтсеңіз болады кейін. Әрине мына жаңағы егер белгісіз саны жағынан белгісіз адамдар, көптеген адамдардың мүддесіне алып келетін жаңағы зиян алып келетін арыздары болса, сосын егер мемлекеттік органдардың өзінің іс-әрекетін дұрыс орындамай, егер мемлекеттік органға осыған дейін арыз беріп, өтініш беріп, сол тиянақты қаралмай жатса, сол органдардың іс-әрекетіне қатысты жазып жатса, онда біз араласамыз. Өте жақсы, рахмет. Жаңа сөзіңізде орталықта пробация қызметі жұмыс істейді деп айтып қалдыңыз. Жалпы пробация қызметінің негізгі мақсаттары қандай және орталықта қандай қызмет атқармақ орталықта, жаңа ашылған орталығымызда? Енді пробация деген өздеріңіз білесіздер, пробация қызметкерлері ол бұрын сотты болған адамдар, мына жаңағы пробация есебінде тұрған адамдар, пробациялық контрольда дейді, бақылауда тұрған адамдармен жұмыс жасайды. Оларды мысалы осы қоғамға бейімдеу жөнінде, осы неге ол жаңа түзеу мекемелерінен шығып келген азаматтар енді қоғаммен өз орнын тауып кету қиындау болып жатады. Сондықтан бұл мемлекет тарапынан жасалып жатқан көптеген шаралар бар, көптеген жаңағы қамқорлық шаралар деген сияқты. Сол пробация қызметкерлері өзінің қызметі аясында барлық кеңестерді түсіндіреді, қандай әлеуметтік көмектер бар екен, қандай жаңағы тәртіптер бар екен, қандай шектеулер, қандай мүмкіндіктер бар екен, соның барлығын түсіндіреді. Сол жаңағы орталықта мен айтып өттім, жұмыспен қамту орталығының мамандары да отырады, соған да жолдайды. Міне Еңбекпен қамту үшін. Еңбекпен қамту әрине ұсынылады. Мысалы, жұмыс орындары, егер бар жұмыс орындары болса, жаңағы пробация қызметкерлері білетін жұмыспен қамту бөлімдеріне жіберіп жатады. Сол жерден өзіне көптеген көмектер алып кете алады. Ол есепте тұрған адамдар, жаңағы сотты болғандар, есепте тұрған адамдар, ол пробациялық контрольде тұрған адамдар. Енді жай адам ол пробацияға жүгінбейді ғой. Ол әр өзінің белгілі бір санаттағы адамдарға қатысты қызметтер көрсетеді. Жалпы қоғамға бейімдеу бағытында. Қоғамға бейімдеу жөніндегі сұрақтар, мысалы, енді түзеу мекемелерінен шыққан азаматтар мына қоғамда қандай жаңалықтар болып жатқан, қандай жаңағы қолдаулар бар екен, қандай жаңағы көмектер бар екен білмейді. Сол жөнінде түсіндіреді. Сол жөнінде қайда жүгіну керек екен жөнінде. Әрине ол жұмыспен қамту орны бірінші кезекте көмек көрсетеді. Егер әділет басқармасында болса, ол жерге де көмек. Егер құжаттар, егер сот жаңағы адвокаттың көмегі керек болатын болса, адвокатқа, прокурордың көмегі болса, прокурорға жіберіп жататын жағдайлар бар. Жалпы түзету мекемесінен шыққан азаматтар пробация қызметі емес, басқа да қызметтерді қолданылады. Егер қажет болған жағдайда. Әрине сол орталыққа келгенде, егер өзі қалаған қай маманға жүгінгісі келеді, өзінің сұрағы мазалаған, сол маманға жүгіне алады, мүмкіндігі бар. Жақсы, енді пробация қызметі туралы айтқанда, жаңа медиация деп тағы да өзіңіз айтып қалдыңыз. Оның қызметі қандай болмақ? Ол бағытта айтып кетсеңіз. Әрине, медиация деген ол бітімгер, енді медиаторлар дейміз. Мына жаңа ол азаматтық дау болсын, әкімшілік дау болсын, қылмыстық дау болсын, ол тараптарды бір-бірімен достастыру. Ол сотқа дейін болсын, сот саласында болсын, дауды шешу. Енді бұрын қазақтарда билер деген болған ғой, дауды шешіп отырған. Сол сияқты бітімгер. Екі жақты бітімге келтіріп, ушықтырмай, біріктіріп отыратын мамандар. Ол былайша айтқанда психолог десек те болады, мысалы, бітімгер. Енді екі жақты достастырып, екі жақты бір ойға келтіріп, бір ортақ шешімге келтіріп, екі жақты біріктіріп жататын жақсы мамандар. Келістіретін екі жақты мамандар. Ол да біздің орталықтан тегін көмек көрсетеді, сондай кеңестер береді, мысалы, деген сияқты. Ақмола облысында осы медиация саласы қызметі қаншалықты дамып келе жатыр сіздің көзқарасыңыз бойынша? Енді мен ол жөнінде толық ақпаратты мен нақты айта алмаймын, қазір қанша пайызға деген сияқты, бірақ қазіргі таңда енді медиация болсын, жаңа қандай сала болсын, мамандар халықтың көзі ашық қой. Қандай мамандар кіммен жұмыс жасайтын халық біледі. Мысалы, медиатор керек па, медиаторға барады, адвокат керек па, адвокатқа барады деген сияқты. Енді дамып жатқан, әрине ол дамиды. Себебі неге кез келген ортада дау болады, кез келген ортада шу болады, оны біріктіретін жаңағы медиаторлар керек, оны біріктіретін жаңағы құқығын қорғап беретін адвокаттар керек деген сияқты.
ал конституциялық құқығы бұзылып жатса прокурорға, не болмаса ішкі істер органдарының қызметкеріне жүгініп жатады. Сондай. Жақсы, мен тағы орталықтың қызметіне байланысты сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы келіп түскен өтініштерді тіркейтін, сіздерде сондай сараптама жасап отыратын сондай мамандар болады ма? Әрине, бізде жаңа айттым, бірінші келген кезде 2 ресепшн маманы бар, әрине бір кеңес қызметкері бар деп. Сосын мен осы басқарма прокурор ретінде осы орталықтың жұмысын үйлестіремін. Осы органдардың қандай осы әрбір 90 сайын болсын, әрбір жаңа жарты жылдық сайын болсын, осы қанша азамат келді, және қандай басты сұрақ, халықтың көкейінде жүрген қандай басты сұрақтар екен, тағы да деген сияқты, қандай жетілдірулер болады деген сияқты, солай талдаулар жасаймыз. Талдаулар жасап, соған сай әрине нақты шаралар, нақты қорытындылар жасалынып отырады. Қорытындылар жасап, нақты шаралар қабылданып жатады. Енді бастамасы ғой әлі. Бұл бастамасы, бастамасы. Жалпы азаматтар орталықтағы қызметкерлердің көмегіне жүгіну үшін орталыққа келу міндетті ме, әлде бұлай телефон арқылы, болмаса басқа байланыс құралдары арқылы көмек сұрай ала ма сіздерден? Егер әрине келгені өздеріне жақсы, себебі бетпе-бет сұхбаттасып түсініп кеткен. Енді телефон арқылы жүгініп жатса, біз жауап беруге дайынбыз. Онда тұрған ешқандай келеңсіздік жоқ. Егер сол жұмыс уақытысында қоңырау шалып жүгініп жатса, әр қызметкер өзінің мүмкіндігінше жауап беріп, түсіндіріп жатады. Егер арыз жазу керек болып жатса, онда электронды болсын, почта арқылы болсын, арыз қабылдауға дайынбыз. Дегенмен де толық ақпарат, толық көмек алу үшін азаматтардың өзі келгенде, әрине ол өздеріне жақсы. Келіп, бетпе-бет көріп, мысалы, қандай сұраққа, қандай жауап алатын өздері көріп, орталықтың қызметін көріп келулеріне болады. Тағы да енді осы орталыққа қатысты қандай жоспарларыңыз, алда тұрған атқарылуға тиісті міндеттеріңіз тұр, соны айтып өтпесеңіз. Әрине, енді орталықтың жұмысы бірінші кезекте қазір игі шара басталды. Енді кез келген шара жұмысты іске қосылып, енді осының нәтижесі, мысалы нәтижесі халыққа бұл жақсы қызмет көрсету. Әрине, жаңа мен айтып өттім, әр 90 сайын, жыл сайын, жарты жылдық сайын деген сияқты жұмысы сарапталып, талдау жасап отырамыз. Енді қандай сұрақтар бойынша халықтың көкейінде жүрген басым көпшілігі қандай деген сияқты, оны жетілдіруге қандай шаралар қабылдау керек, сол жөнінде нақты қажетті шаралардың жоспар жасайтын боламыз. Жақсы. Жетілдіру жөнінде. Жақсы, осы орайда тұрғындарға айтарыңыз болса, айтып кетсеңіздер де болады. Әрине, енді бұл осы жасалып жатқан игі шараның барлығы осы халық үшін. Себебі елбасының да жақсы сөз бар, халықтың сенімін ақтаудан артық бақыт жоқ. Енді халықтың сенімін ақтау ғой себебі. Сондықтан бұл ашықтық және де халыққа жақындық, екіншіден қолжетімділік. Мысалы, келген азамат келіп, өзінің көкейіндегі мұң-мұқтажын айтып кетуге толық мүмкіндік бар. Орталыққа келіп, кез келген жаңа жұмыс уақытысында келіп, жүгінулеріне болады. Сол айтарымыз, келіп жүгінулеріне болады. Біз қызмет көрсетуге әрине көкейінде жүрген сұрақтарына нақты жауаптар беруге дайынбыз. Құқықтық жаңағыдай білместіктен қателіктерге бой алдырып жатады көбінесе. Соған қарағанда осы орталықтың тиімді тұстары көп деп ойлаймын өзім. Құқықтық жағынан, құқықтық көмек көрсету, білім беру, кеңес беру жағынан орталықтың жұмысы жемісті болады деген ойдамын. Әрине, егер халықтың ілтипатына бөленіп, егер көптеген азаматтардың мұң-мұқтажы шешіліп жатса, ол нұр үстіне нұр, оны біз барынша тырысамыз. Жақсы, құрметті Ақбұлан Салбекұлы, біздің студиямызға келіп, жаңадан ашылып жатқан орталықтың мақсат міндеттерімен, негізгі қызметтерімен таныстырғаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен Прокурор сағаты бағдарламасының кезекті шығарылымы өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.